Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42-ші арнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіндері Ерша Жаскелеңова және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Ақпан айында бензин бағасы арзандайды деген ақпаратты энергетика министрі растай ала ма? Кездесуге дайындықсыз келген министр мәжілістің сынына ілікті. Шекара қызметінің бұрынғы басшысы өзінің істі болуының саяси астары бар, бұл арнайы тапсырыс деп ашық мәлімдеді. Жылаевтықтарды алаңдатқан мәселелер қашан шешіледі? Әкім не дейді, халық не дейді? Алдымен елірді жаңалықтары. Энергетика министрі Владимир Школьникке мәжіліс депутаттары дирижер деген ат берді. Энергетика министрі Владимир Школьник өзі басқарып отырған салада атқарылып жатқан жұмыстары жайында баяндаған еді. Алайда мәжілісмендердің қарша жауған сұрағына жауап беруде министр шалынып, қол астындағылармен көмек сұраумен сұрау болды. Школьник мырза неге үкімет сағатына дайындықсыз келді? Ресейден жеткізілген арзан бензин Қазақстандағы зауыттардың жұмысын тоқтатуы мүмкін бе? Ақпанда бензин арзандай ма? Парламент үйінен астаналық тілшіміз Әселім Абділдинова баяндайды. Азимханов Сунгат Куатович, председатель комитета энергетического надзора страны, пожалуйста. Василий, у нас принято, чтобы министр отвечал. Еліміздің барлық байлығы мұнай, газ, табиғи ресурстары шоғырланған саланы 4 ай бойы басқарып отырған Школьник мырзаның үкімет сағатында бүгінгі әрекеті депутаттардың ашуын тудырды. Министр депутаттар қойған сауалдарға жауап бере алмай, қол астындағыларын кезек-кезек тұрғызып сөйлетіп жатты. Владимир Школьниктің бұл әрекеті мәжілісмендердің ашуын тудырды. Министерство не подготовлено, что все время письменный ответ. Я не понял вообще это сегодняшний разговор правительственного часа. Что, как дирижер, что ли, пришел министр энергетики? Ал енді бірі сасқалақтамай жауап беріңіз деп жанашырлық танытты. Сначала совет такой, не надо теряться. Өз қатесін түсінді ме, әлде депутаттардың ашуын тарқатудың амалыма энергетика министріне дайындықсыз келген мойындауға тура келді. Тіпті мені ауыстырыңыздар деп жалынышты кейіп танытты Школьник мырза. Кто-то поможет ответить мне, нет, но я не знаю, где не пересчитывал. Вот замечание было правильно мне сделано, что мы не подготовлены. Но значит, тогда надо заменить и меня в первую очередь. Это можно сделать. Отырыс залынан әбден сыналып шыққан Владимир Школьник дәлізде қаумалған журналистердің сұрағына әдеттегідей қашқақтамай бұл жолы асықпай жауап берді. Министрдің айтуынша алдағы ақпан айында бензин арзандайды. Дегенмен бір мәселе бар. Ресейден ағылатын арзан бензин қазақстандық мұнай өңдеу зауыттарының жұмысын тоқтатуы мүмкін. Есть опасность. Егер Ресейден арзан бензин Қазақстанға ағылса, бұл бір жағынан жақсы. Осы жағдай болып тұр жатыр. Біз АИ-92 маркалы бензинге шекті бағаны литріне 109 теңгеге дейін белгіледік. Ал кейбір май құю бекеттерінде баға бұдан да төмен. Алайда бұл арзан бензин біздің зауыттарымызда тоқтатып, жұмыс орындарын жауып тастау ықтимал. Бүгінгі күні Ресейден Қазақстанға келіп жатқан АИ-92 маркалы бензин шамамен 30% құрап отыр. Министрдің хабарлауынша, қазір үкімет ақпанда бензиннің шекті бағаларын төмендету мүмкіндігін қарастыруда. Министр арзан бензин бағасын ұстап тұрып, зауыттарымыздың жұмысын тоқтатпау амалдарын іздеп табамыз деп сендірді. Ал жоспарланып отырған атом электр станциялары жайында айтатын болсақ, Владимир Школьник екі станция салынатынын айтты. Весьма вероятно будет российского производства как лучшая станция. Это... Станциялардың бірі ресейлік өндірістікі болу әбден мүмкін. Балқаш алаңына келетін болсақ, оған қатысты әлемде жасалып жатқан барлық жобалар талқыға салынып, ішіндегі үздігі таңдалуда. Нақты шешім қабылданған жоқ. Десек те, әлеуеті зор станциялардың бірі Тошиба компаниясының өндірісіне тиесілі екендігіне көзіміз жетіп отыр. Қазақстан бұл компанияның акционері болып табылады. Школьниктің айтуынша, атом электр станцияларына орналастырылатын қондырғылар жүйесі 3-4 миллиард доллар көлемінде болмақ. Сондай-ақ министр экономикада бүгінгі ахуалға байланысты атом электр станцияларының құрылысы кейінге шегерілу мүмкіндігінде жоққа шығармады. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің бұрынғы басшысы Нұрлан Жоламанов өзінің сот алдында айыпталушы болуын саяси тапсырыс деп отыр. Генералға 250 миллион теңгеден астам көлемде пара алды деген айыппұл тағылуда. Бүгін Астанада жылдық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық әскери сотында Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің бұрынғы директоры Нұрлан Жоламановқа қатысты сот отырысы өтті. Жоламановпен бірге тағы бір сотталушы Алматыдағы 24-58 әскери бөлімінің бұрынғы командирі
Қайрат Баймағамбетовке аса ірі көлемде пара алды деген ұйымдасқан қылмыстық топ құрды деген айыппұл тағылып отыр. Жоламановтың ісі бойынша алдын ала тыңдау қаңтардың 12-сінде өткен. Ол кезде Жоламановтың адвокаты оны қамаудан босатып үй қамаққа шығару туралы өтініш бергенді. Бірақ сот ол өтінішті қанағаттандырмады. Нұрлан Жоламанов 2004 жылы қазанның 27-сі күні ұсталғанды. Ол 2013 жылдың қаңтарынан бастап ұсталған кезге дейін ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметін басқарды. Сотта бас әскери прокуратура өкілі Кемел Шаяхмет Жоламановқа ұйымдасқан қылмыстық топ құрды және аса ірі көлемде пара алды деген айыптар тақты. Жоламанов болса өзіне қарасты сотты қолдан жасалған саяси іс деп атап, тағылған айыптарды мойындамайтынын мәлімдеді. Бұл саяси тапсырыс. Шекара қызметіндегі келеңсіздіктерді жою үшін жасалып отыр. Елбасы білмейді бұл туралы. Маған шекара қызметін толық тексеру тапсырылған. Менің ізіме түскенін де білемін. Бүгін тірі екеніме қуаныштымын. Кім маған қастандық жасап отырғанын іс соңында айтамын. Өңір жаңалықтары. 2015 жылы Батыс Қазақстан облысы ішкі саясат басқармасына ерекше жыл бұл қалтыр. Өткені дәл биылғы жылы Қазақстан халық ассамблеясына 20 жыл. Ұлы Отан соғысына 70 жыл. Ата заңымызға 20 жыл, Қазақ хандығына 550 жыл толғалы тұр. Осыған орай өңіріміздегі үкіметтік емес ұйымдар белсене араласады деп күтілуде. Бұл жөнінде бүгін Батыс Қазақстан облысы ішкі саясат басқармасының ұйымдастыруымен өткен 2014 жылы мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде жүзеге асырылған әлеуметтік жобалардың қорытындысы отырысында кеңінен айтылды. Өткен жыл қорытындыланып, 2015 жылда орын алар жоспарлар мен мақсаттар қатары пысықталған дәстүрлі кездесу жайын ақпарат Болатқызы тарқатып берсін. Дәстүрлі кездесуде 2014 жылғы үкіметтік емес ұйымдардың жасаған жұмыстары қорытындыланып, 2015 жылда орналар жоспарлар мен мақсаттар қатары пысықталды. Мәселен, үкіметтік емес ұйымдарға ұсынылатын мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс қала мен аудан деңгейінде қаржыландыру көлемі 2 есеге өскен. Қазіргі таңда өңірімізде 14 бағыт бойынша 643 үкіметтік емес ұйымдар ресми тіркелген болса, оның 100-ден астамы тұрақты түрде жұмыс жүргізіп келеді. Олардың әрқайсысын атқаратын жұмыстарының қоғам өмірінде маңызы зор десек, артық айтқандығымыз емес дейді басқарма басшысы Айгүл Есекенова. Өзіңізге мәлім, бұл өте ерекше жыл. Бұл ассамблеяның 20 жылдығы, жаңағы Ұлы Отан соғысының 70 жылдығы, Қазақ хандығының 550 жылдығы, жаңағы біздің ата заңымыздың конституциясының 20 жылдығы. Осы біз ойлаймыз, осы үлкен қоғамдық саяси оқиғаларда, мәдени шараларда осы үкіметтік емес сектордың белсенді араласады деп, соны біз жаңағы ішкі саясат басқармасы басқа мүдделі мемлекеттік органдармен сіздерден осындай жұмысты күтеміз. Негізінен өткен жылы облыстық ішкі саясат басқармасының үкіметтік емес ұйымдарға деген көрсеткен қамқорлығы жетіп артылады. Осының арқасында қоғамдық бірлестіктер саны көбеймесе азаймай отыр. Мәселелерін шешу жолында 2014 жылы 4 кеңейтілген кеңес өткен болса, оның 2-ке облыс басшысы қатысқан екен. Өткен жылы 327 миллион 756 мың теңге үкіметтік емес ұйымдар мүддесіне игерілген болса, ал биылғы жылға мемлекеттік әлеуметтік тапсырысқа 347 миллион теңге қаражат бөлініп отыр. Осыған орай облысымыздың маңызды саяси әлеуметтік мәселелерін шешуде, азаматтық қоғам құруда, ұлтаралық және конфессияаралық іс-қимыл жасауда атқарылар шараларға мықтап кіріскен үкіметтік емес ұйымдарды әрқашан қолдайтындығын білдірген Батыс Қазақстан облысы ішкі саясат басқармасының саяси партиялармен үкіметтік емес ұйымдармен жұмыс бөлімінің басшысы жаңа жылда қарқынды түрде жұмыстануға шақырды. Жалпы айтқанда өткен жылы атқарылған жұмыстардың қорытындысы бойынша мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде келесі негізгі бағыттар жүзеге асырылды. Ол бірінші мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты қала және аудан деңгейінде қаржыландыру көлемі 2 есеге өсті. Салалар бойынша жүктеу жұмыстары жолға қойылып, тақырыптардың стратегиялық бағыттар мен бағдарламалы құжаттарға сәйкестірілді. Яғни былайша айтқанда, бізден жоғарған түскен бағдарламаның бағыттарының бірі барлығы біздің жобалардың тақырыптарын бірге келістіріп жұмыс атқарылды. Жиын соңында ұйымдастырушылар отырысқа жиналғандарға жыл басында жаңадан құрылған қоғамдық бірлестіктерді таныстырып, оларды жас демей белсенді жұмыстануға үндеу тастады. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.
Өңірімізде ауылдық округ әкімдерінің халық алдында атқарған жұмыстары жөнінде есеп беру науқаны жалғасын табуда. Соған байланысты ендігі кезек Жылаев ауылдық округінің әкімі Тимур Ашығалиевке келіп, ол қала әкімі Алтай Көлгіновпен халық алдында 2014 жылы жасалған жұмыстарын қорытындылады. Толығырақ тілші бейне материалында. Жалпы берілген мәліметтерге сүйінсек, Орал қаласының солтүстік шығысында орналасқан Жылаев ауылдық округінде 2116 адам екен дейді. 10 түрлі ұлттың өкілі бар. Оның ішінде 34 тыл ардагерлерде бар көрінеді. Ал білім саласына келетін болсақ, аталмыш ауылда 360 орындық мектеппен және де 25 орындық мектепке дейінгі жастағы балаларға арналған шағын орталық жұмыс атқарады. Жиын барысында еш кемшіліктер айтылмаған соң, бұл ауылда шешілмей тұрған мәселелер жоқ болып көрінді. Алайда бірнеше уақыт өткен соң тұрғындар өз көкелерінде жүрген уәждерін ауыл басшысына жаудырды. Біздің ауыл активінің мекемесінде тәулік бойына жұмыс жасайтын диспетчерлер бар. Олар демалыстарға мереке күндеріне қарамастан қызмет етуде. Сол себепті біз бұл қызметімізді автопарк басшыларына ұсынған болатынбыз. Мүмкін сонда ғана барлығы дұрысталар деген ойдамыз. Жиналған округ басшылығы бұндайды күтпегендіктен бе кім білсін, әйтеуір тұрғындардың кейбір сұрақтарына қала әкімі Алтай Көлгіновтің өзіне жауап қайтаруға тура келді. Өткен жылы біз көтерілген мәселелердің бәрін жоспарымызға қосқан болатынбыз. Оның көбісі оң шешімін тапты. Көптеген күрделі мәселелер. Ең негізгілері мысалға жол мәселесі тұрды. Мынау темір жолдың арғы бетімен негізгі бері қарай келетін жол. Ол мәселелер көптеген қаржыны талап етті. Біз облыс басшысына Нұрлан Асқаровна мен баяндағанмын. Облыс әкімінің шешімімен тиісті шешім қабылданып, тиісті қаражат бөлінді. Оның нәтижесінде мынау үлкен трасса қаланың шекарасына дейін жасалынды. Сондай ақ басқосу барысында ауыл тұрғындары қоғамдық көлік қызметінің ақсап тұрғандығын баса айтты. Олардың пайымдауынша ауылға қатынайтын номер 38 маршрут қыс мезгілінде күн сайын кешігіп, кейбір кездері мүлдем жоғалып кететін көрінеді. Бұны автопарк басшысы Әзірбай Үмбеталиев те жоққа шығара алмай, барлық ақауларды уақытылы жөндеудеміз де бақталды. Және де 2000-нан аса тұрғыны бар ауылға барлығы 8 автобус бөлінген. Жолаушылар бұл өте жеткіліксіз деп даурықты. Барлығын тез арада оңдаймыз дегендері өтірік, бір тәулік бойына жоқ болып кетеді және бар жоғы сағат 6-ға дейін қатынайды. Ал біздер өзіміз тек сағат 6-да жұмыстан шығамыз. Аялдамамызға жету үшін уақыт кетеді. Дүкенге барып азық-түлік алмаймыз ба? Кешіккеннің кесірінен далада қалып қоямыз. Алайда Жылаев ауылының әкімі Тимур Ашығалиев болса, 2014 жыл ауыл үшін қолайлы жыл болды деп мәлімдеді. Ең бастысы, қоқыс қалдықтары уақытылы шығарылып, тазалық сақталуда, ағаштар отырғызылып, жолдар жөнделуде көрінеді мыс. Біз өткен 2014 жылы ауылдардағы көлікке өтуге қиындық тудыратын біраз жолдарға арнайы тастарды төседік. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Айта кетейік, халық алдында есеп беру барысында ауыл тұрғындары мен көтерілген барлық мәселелер қала әкімі Алтай Көлгіновтің жіті бақылауына алынып, барлығын алдағы уақытта шешу амалдарын табу тапсырылды. Сайт Басар, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында аяздың күшеюінен үсікке шалғындарының саны артып отыр. Ақ халаттылар мен төтеншеліктер қаншама рет ескерту жасағанымен қатердің қандай да бір дерті бар ма? Бүгінге дейін облыстық ауруханада 7-8 адамға ота жасалып, дене мүшелерін кесіп тастауға тура келіпті. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Үсік шалу ең қауіпті қатерлердің бірі, себебі аяз өтіп жансызданған денені кесіп тастауға тура келеді. Соның салдарынан мүгедек болып арбаға таңылып жатқандар қаншама. Адамның дене мүшелерінен аяқ, қол, құлақ, мұрындар үсікке бейім келеді. Руслан атты мына науқас саяжайда қолғапсыз жұмыс жасап, ағаш отамын деп қолын үсіріп алыпты. Қолғапсыз істедім, ағаштарын. Содан кейін жаңағы кішкене жүргеннен кейін жаңағы үйге не істеймін, қолым жылы суға салып жылытып аламын деп не істеймін, содан кейін кетті осылай. Ауылдан біз тачыдан. Үсікке шалынғандардың арасында жадын жоғалтып, ішімдік ішіп, зардап шеккендер де бар. Барлығы 20-дан аса азамат облыстық ауруханада ем қабылдаған. Я просто заблудился. Мен есімді жоғалтып, адасып кеттім. Сол уақытта көп жүріп қалсам керек. Өзімнің жүрген жолымды таба алмай, жадым қалпына келмеді. Салдарынан екі саусағымды кесіп тастады. Бірақ дәрігерлер мен үшін барлық жағдайды жасады. Оларға айтар алғысым шексіз. Мороз прихватил. Аязда қалып қойдым, аздап ішкен болатынмын. Содан аяғым басылмай қалды. Қазір лекерге келгендей, жасым 52-де. Дәрігерлерге өте ризамын.
Зардап шегушлердің басым бөлігі үйсіз-күйсіз жүрген көше кезбелер екен. Сол себептен бұндай науқастарға аққалаттылар медициналық көмек көрсетіп қана қоймай, қолдан келгенше материалдық көмектерінде аямайтынын айтады. Біз науруханаға қыс кезінде осындай науқастар түскенде олардың үйлері жоқ, қаңып жүрген кісі аурулар түседі. Олар бізге түскенде, олар неше бойы күні жуынбаған, үсті кір-кір, соның бәрі біздің санитарлардың мойнына түседі. Бәрі келгенден жуып, отделенияға келгенде олар екі күн ұйықтайды, тамақтарын ішеді, өз қалпына келеді. Сосын емнен кейін, оларды шығарғаннан кейін біздің бүкіл больниц болып, оларға киім алып келеміз. Алып кеткен жеріне киіндіріп, аяғынан, басынан аяғына шейін киіндіріп жібереміз. Аяздың күшеюі аймақта ашық күнде мүгедек болғандардың санын көбейтіп жатқаны дәрігерлерді бейжай қалдырмай отыр. Олар тіпті бір рет түсіп ота жасағандардың артынан бірнеше рет келіп төсекке таңылып жатқанына алаңдаулы. Бүгінгі таңда біздің ауруханада осы қыс басталы қаңтар айында 21 науқас бізге келіп қаралды. Соның ішінен 11 науқасты біз іріңді бөлімге салып ем жасадық. Соның ішінде 7-8 науқасқа ота жасалып, күйіп үсіп кеткен жерлеріне ота жасалды. Саусағын кескізіп артынан аяғынан айырылып, ішімдік ішіп жүрген үйсіз кезбелер емдік шарадан соң бейімдеу орталығына жіберіледі. Қазіргі таңда ауруханада 4 емделуші жатырса, қатты аязда 40-қа тарта адамның медициналық қызметке жүгінетін кезі болатын көрінеді. Сондықтан мамандар сақтықта қорлық жоғын ұмытпай, қала тұрғындарына жылы киініп жүрудің қажеттігін ескертіп отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Екінші бөлімде көретіндеріңіз. Түзету мекемесіне үйлер жақын орналасқан қала тұрғындары аймақтағы ұялы байланыстың сапасына шағымдануларын тоқтатар емес. Астыңыздағы темір тұлпарларыңызға автоорындық алып қоюды ұмытпаңыз. Басқалай болғанда айыппұл төлеуге тура келеді. Жергілікті Ақжай хоккей командасы өткен демалыс алаңында қарсылас Динамо Мая командасынан 13-3 есеп көрсеткішімен басым түсті. Үнемі хабарласа алмаймыз. Ағайын тумадан бөлек жедел жәрдем қызметіне қоңырау шалу қиындық тудырып отыр. Бұл шаһарымыздың Жәңгірхан көшесіндегі көптеген тұрғындардың шағымы. Қылмыстық атқару жүйесі департаментіне жақын орналасқан олар байланыс қызметінің сапасыздығынан зардап шегіп отырғандығын айтады. Себебі түзету мекемесіне байланысқа қойылған тосқауыл құрылғысы іргелес жатқан аймаққа өз әсерін тигізіп отырған жайы бар. Тілшімізден мәншеде толығырақ білейік. Байланыстың нашарлығына шағымданатындар түзету мекемесіне жақын орналасқан үйлердің тұрғындары. Олар осы мәселені үнемі көтеріп жүргенімен әлі күнге шешімін таппай келеді. Салдарынан үй телефоны жоқ, тек ұялы байланысты пайдаланатындар зардап шегіп отыр. Қарапайым жедел жәрдемді шақырып, жақын жуыққа хабарласу үшін тіпті түн ішінде көшеге шығып байланысы бар жерге жету қажет, дейді олар. Түрмеге қойылған бақылау ма, соған байланысты актив байланысы кішкене не болады. Ұстай алмаймыз, жер кез келген жерден алынбайды. Енді Билайн жақсы ұстайды. Со, біз со, зонаның территориясында тұрам үйім. Бізде жолдың арғы бетін тұрамыз. Осы байланыс, ұялы байланыс көте нашарлау. Алыстағы жақын жоқтарымыз, я болмаса балаларымыз хабарласқанда көп жерден ала алмай. Жаңағы байланысымыз үзіліп кетіп, дұрыс орындарды іздеп, солай етіп қиналып қаламыз кей кездерде. Кей кезде жедел жәрдем шақырғанда мына үлкен үйлерге қиындау. Бәрінің бірдей қалалық телефондары болмайды ғой енді. Сондықтан бізге енді жақсы байланыс, ұялы байланыс болса деп ойлаймыз. Осы мәселенің мен жайын білмек болып, Батыс Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесіне барғанымызда тұрғындардың арызына департамент бастығының тәрбие жұмыстары жөніндегі орынбасары Сатхан Изимов жауап қатты. Оның айтуынша, бұл мәселе жақында шешімін табады және қазірдің өзінде бұрынғыдай емес, байланыс сапасы ауданда жақсара түсіпті. Жаңа аппаратураны заглушка дейтінде соны дұрысында мәселе қойылған, бір мүмкіндігі өнекеде қойылған, мұнда сонда оперативный обстановка сложный болған тұрысында айтатын. Содан кейін қазір выборка жасап, енді прокуратура келісіп, мұнда апрель уақытында алып тастаймыз мұнда сол заглушкалар бәрінде. Сол апрель мәдетінде сол басқа учреждениеге береміз дұрысында. Связь жақсы дұрысында. Үйдің араласыңдар да, заведение ішінде де, мына департамент ішінде де нормальная связь.
Байланс қызметінің сапасына әсерін тегізіп отырған түзету органындағы бұғаттаушы қондырғылар ағымдағы жылдың наурыз айында алынып тасталады екен. Себебі қазір темір тордың арғы жағында отырғандарға телефон ұстауға қатаң тыйым салынады және оны ішке алып кіру мүмкін емес. Мамандар бұл орайда бірнеше жылдар бойы ешқандай құқық бұзушылықтар тіркелген жоқ деп сендіреді. Осыған орай алдағы уақытта байланс қызметін бұғаттаушы қондырғылар тәртіпті қажет ететін өзге түзету орындарына ауыстырылмақ. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Балалар басты жолаушы. Орал қаласында осындай атаумен акция өтіп жатыр. Оның мақсаты ел болашағы болар бүлдіршіндердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Яғни заңдағы өзгерістерге сай автоорындықтар орнатудың маңыздылығын жүргізушілердің көзін жеткізу болып табылады. Себебі әлі күнге бұл талаптарды орындамай отырғандар көп. Тәртіп сақшыларының мәліметіне сүйенсек, қаламызда темір тұлпар иелерінің 1/3 ғана балаларға арналған қауіпсіздік орындығы мен арнайы белдіктерді орнатқан. Тілшіміз толықтырады. Соңғы уақытта елімізде жол апатынан көз жұмған балалар саны артып отыр. Тек 2014 жылдың өзінде 90-ға тарта бала қыршын кетсе, 2000-ға жуығы түрлі дене жарақаттарын алып мертіккен. Осындай қайғылы жайттарды азайту үшін автоорындықтар мен бекіткіш белдіктерді орнатуды бір жолға қою керек дейді сала мамандары. Мәселен, көлік сағатына 50 шақырым жылдамдықпен келе жатып, лезде тоқтағанда немесе соқтығысқанда 10 келі тартатын баланың салмағы 300 келіге дейін артып, алдыңғы әйнектен ұшып кететіні анықталған. Ал автоорындықтары осындай оқиғаларды 70%-ға дейін азайтуға сеп болады. Мамандардың айтуынша, қазіргі таңда қаламыздағы жүргізушілердің 1/3 ғана балаларға қажетті қауіпсіздік құрылғыларымен, яғни автоорындықтармен, белдіктермен жабдықталған. Әр жүргізуші өзінің қалтасына қарай түрлі құрал-жабдықтарды алып жатырғаны қуантады. Біз акция аясында радиотаксилердің жүргізушілерін кинотеатрға апарып, автоорындықты пайдаланбаған жағдайда апат кезінде балалар қандай жағдайға душар болатындығын көрсеткіміз келеді. Сонда ғана олар қайғылы жайттың алдын алуға болатындығын түсінеді деп ойлаймыз. Бұдан бөлек сатушылар арасында тұтынушыларға автоорындықтар мен белдіктерді қалай пайдалану керектігі жөнінде түсіндіру жұмыстарын жүргізуді міндеттейтін шаралар ұйымдастырамыз. 3 жасқа дейінгі балаларды автолюлька немесе автоорындыққа отырғызу керек. 3 жастан 12 жасқа дейінгі балаларды арнайы бекіткіш белдіктермен, жастықшалармен тасымалдаған жөн. Ал егер баланың салмағы 36 келіден асып, бойы 135 сантиметрге жетсе, онда жасына қарамастан оны кәдуілгі белдікпен бекітіп алып жүруге болады. Балдардың қауіптісі үшін сатып алдық осы машинаның ішінде балдар үшін. Енді жолда жүргенде қауіпсіздікке жақсы болсын деп, ыңғайлы балдары отыру үшін. Сол үшін алдық. Қазіргі таңда сауда орындары қауіпсіздік заттарына деген сұраныстың күрт артуын қанағаттандыру үшін сөрелерді керек жораққа толтырып қойыпты. Бізде қауіпсіздік құрал-жабдықтарының бағасы 2000 теңгеден басталады. Әркім өзі қалаған автоорындықты бустермен, фест және басқа да белдіктерді сатып алуына болады. Балалар басты жолаушы атты бұл акцияға денсаулық сақтау саласы атқарушы орган, үкіметтік емес ұйым қызметкерлері де атсалысатын болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Спорт жаңалықтары. Жергілікті Ақжайық хоккей командасы өткен демалыс алаңында қарсыласы Динамо Маяк командасын 13-3 есеп көрсеткішімен басын түсті. Чемпионаттың 22-ші кезеңінде ресейліктер біздің Қазақстанның ойыншыларын осылай жеңілдеткен сезбегенде шығар. Үстіміздегі айдың 17-ші жұлдызындағы Челябинск облысының Никельщик ойыншыларымен өткен кездесуде де біздің құрама осылай ойсырата ұтқаны естеріңізде болар. Бұл жолда біздің ойыншылардың бағы мен бабы қатар шоып, жалпы кестеден жеңімпаздар қатарынан алдыңғы орындардың табылды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Тіл көзіміз тасқа, бүгінде біздің Ақжайық хоккей құрамасы кезеңдік кестеде топ бастап тұр. Өткен жексенбіде өз алаңында жеңсенбі деп белсенділік танытып, сонау Челябіден аты арылтып келген Никельщиктерді алаңға бекер шыққандай етіп өкіндірсе, ал осы сенбіде көршілес ресейлік Динамо Маякты да алаңда аяп қалмады. Обе команды вышли с траурными повязками. Бұл ойында алаңға ойыншыларымыздың барлығы қаралы шуберек тағынып шықты. Себебі бұл ойын біздің сүйікті ұстазымыз десекте болады. Михаил Васильевичті еске алуға арналған ойын. Сол тұлғаны еске алып жатырмыз. Енді ойынға келер болса, ойыншыларымыз жарады. Үздік ойын өрнегін көрсете білді.
Бірінші ойында жанкүйерлердің жігерлендіруімен қайраттарын бойына жиған ақжайықтықтардың жеті шайба соғуымен аяқталған бірінші таймда қарсыластар алаң иелерінің мықтылықтарын мойындады. Қонақтарын құр гол жіберуден қысылды ма, екінші ойында Динамо Маяктың үш шайба соғуына мүмкіндік беріп, өңір спортшылары өздері есепті 6-3 іркіді. Әрине, біздің ойыншыларда бар күштерін салды, бірақ көптеген мүмкіндіктерімізді өткізіп алдық. Жалпы ойынның өрнегі өзіме ұнады. Менің құрамамдағы ойыншылардың көбі жастар, тәжірибесіздіктерін көрсетіп жатты. 38 ұпаймен турнир кестесінің басында тұрған ақжайықтықтар алдағы жексенбіде жолығатын Динамо Қазан 2 құрамасымен кездесуге дайындықты да бастап кетті. Ал жерлестеріміз ақжайықтықтардың қашанда жеңіс тұғырынан көрінетіндеріне үмітті. Жандос Хамза, Нұрлан Қунашев, Александр Грабр, ТДК2 телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерінің дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірмен дағайын айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр сауда ойын орталығы, Купер және Промот бутиктері.